Нұсыр ол бар, мен алып тастамайсыз ба? Иә, ол сіз алып тастайсыз ба не? Қашан үйленесің? Өзі ол қашан үйленесің деген әмбең сұрау шығар. Қит сұрау ол. Қашан үйленесің деген сұрауға бүгін сіз жауап аламыз деп ойлаймын. Солай айт, Ислам. Қосылардың бәрін естіп шықтым каналдан, концерттан көріп шықтым. 2011 жылы ма концерт? Да, 5-ші май. Неше, өзі дөрітушіліңізде неше марте концерт бердіңіз? Бір. Бір марте 2011 жылы бердіңіз, е? Уақыты қанша еді репертуарды қосық? Өзі аз еді. Сонда да бір концерт беруге қанша не бар е адамларда? Сенім бар да өзлеріне концерт беруге? Енді хит болды ғой, сонша қосам. Мен ол 2010 болған мен ғой. Бер. Яқ, 2006-тан басылып мен жат істедім ғой. Басылады да, ә? 11-де бердім. 11-де концерт бердіңіз. 2006-2011, 5 жыл. 5 жыл дөрітушілік істеп концерт бердіңіз. Одан кейін неге жоқ концерт? Аз ватри. Одан кейін демалыс болды. Қанша уақыт демалдыңыз? Көп демалдым. Неге демалдыңыз? Неге деп? Неге қаппың бар? Алла, негізі дөретуші. Бұзы дөретуші кене, біздер де дөретуші ұнсамыз қо? Бір нәрсе себеп болады демалуға болғаны. Онда себеп болмаса, негізінде құрдан құр тоқталмайды дөретушілік. Қам кетіп қалды ма? Яқ, оқуға кірдім. Сонымен айтып, пединститутқа. А, пединститутқа. Сонда оқу дөретушілікті тоқтатты сеткенде? Яқ, тоқтатпайды. Енді өзіміздің неміз бар? Еріншекілігіміз. Я дым тоқтап қалмадым ба? Жылына бір-екі клип шығарып тұрдым. Бір клип па? Бірақ ол андай шын жаңдай бір халеумен болады ғой. Жүректен. Жүректен бір жүрек жанып, сонда алдын енді мына концертті көретін болсақ. Ну, аз басланды ма? Сойша. А, бір нәрсе сұрай жақпаны, ашық сөйлесек бүгін. Яқшы, еркін, ашық, бәрін айтық. Мен әзір сұл сәубетке таяланып отқан уақытта үзледім да сізді интервью бергенсіз ба өзі, сіз қатыңызда бір фактылар жинайық деп. Еш жерге интервью бермегенсіз сіз, не үшін? Бердім, неге көп? Жоқ қой, YouTube-та жоқ интервьюларыңыз. Сондай ма, оны білмедім бірақ. YouTube-тың мұняғын іздедім, мұняғын іздедім, сізбен интервью қалмадым. Қарыш етіне барып қойды, бейіш шетіне барып қойды. Оны білмедім. Не үшін? Бірақ бар. Соңғы рет қашан бердіңіз интервью? Сондай бір интернетке ма бір қыз шақырды, бір неге, кафеге, сол кезде бердім. Кафеге. Ол интервью ме шығар бұл? Яқ, интервью сен. Интервью екен растан да? Ауа, сондай бір кезде мынандай шай үстінде ма сондай. Ааа. Студентлер сондай нелермен, қосшылармен не ала ма екен, совет. Интервью емес шығар, постановка шығар. Мен оянып білмеймін ғой бірақ. Алламен жақынлап танысу үшін ба? Бірақ сұрау жауап болды. Свиданияға шақырудың жаңа түрі десек болады. Сұрау жауап болды бірақ. Шықты ма бірақ? Ауа, шыққан шығар деймін сол. Ізін өзіңіз бір іздестіріп көрмедіңіз ба? Яқ. Сонымен қаған шығар. Өзіңіз бірақ негізі интервьюға қалайсыз? Ашықсыз ба журналистларға? Я, сайлайсыз ба? Ашық деп қайда мен көп затты ашық айта бермейсің. Басынан болса талай бермеңді деп. Яға, не үшін? Бүгін енді Алан Азаровты бір басқа тарапынан көргіміз келіп отыр сізді. Достарыңыз бестік енді бәрібір шоқсыз достарыңыздың арасында. Достарыңызбен отырғандай болып сәубет қылсақ, құда қалесе бүгін. Болды. Ықыласпен тілеріңіз бәрібір де күткен шығар сізді. Қай жақта жүрді Алан? Неге блогер болды ма? Я вайнер болып кетті ма болды? Таза қосқар қашан? Әлбетте. Ең бас сұрау қашан үйленесің? Неге сол сұраумен қинай береді? Енді жас өтіп бара жатыр. Үйленетін уақытта өтіп кеттік. 34. 34. Ума, сенбейсің да? 34 жас дегенге не? Ну. 25. Я рахмет. Я көп адам нетеді бірақ 34 жас деп ойламайды. А. Бұл сыры не зат? Білмедім ол. Қардайым жас болып көрдім. Жақсы кайфиятта деп көрдім. А. Қазір Ислам көрсетіп жатыр ноутбуктан. Амфитеатрда 2011 жыл берген концертіңіз. Мен ашығын айтамын. Хайран қалдым мына концертті көріп. Сіздер кішкентай жарсыз бұл кезде. 2011. Ауа. Ауа.
Мектептеміз. Бала, бала шығар сау. Мектептеміз. Мен өзім баламанда 20-21 жас уақытым. Ақнау. Ойлам көр. Басында көргенде растан мен бір жаңа постановочный кадрма деп ойлап едім да. Бірақ былай азыр қарлап көрдік растан. Бұл кезде сондай еді ғой енді бұл кезде әмме жағдай неме? Автограф деген затлар бар еді. Жүгір барып жаңағыдай гүл беру деген. Гүл беру. Гүлді қалдырып барасың. Игрушка беру. Я мынау амфитеатр толып тұрыпты да, отыратын жерден басқа. Тұрып көріп жатқандар көп. Тұрып көріп отырғандарым көп та. Қандай сезім сол? Сольный концерт емес пе бұл? Сольный концерт ау. Сонша адам тұрыпты, жүгіріп, мына жақта көріп тұрыппыз, қазір сізді қорғап алып тұрыпты да. Ешкім өтіп кетпеу үшін. Қандай сезім бұл? Білмедім, сол түс көргендей боп өтіп кетті. Бір аяғынан нас көрдім. Өзім бұл концертті елі қосыларын тайын емес. Бір альбомға жетпейді да қосығым. Бірақ 2006 жылдан бастап істедік. Сонда да жетпей жатыр қосығымыз. Сол күні азанда Абазаға барып, 3-4 қосығым, 3-4 қосығымды таярлап, обедке дейін ба, сағат 5 па, 6-та 7-те ма концерт болатын болса, соған дейін қосығым таярладым. 3 қосық па? Ауа. 3 қосық бір күнде жазылсын ба? Сезінесін, ауа, сезінесін ба? Таярлап, сөйтіп келдім, сағат 7-те болатын болса концерт, таксимен шақырып келдім, сол 7-те болатын болса, 6:30-да келдім, 6:30-да келіп қарасам, адам жоқ. Сөйтіп ойладым, ай болды-ау өзі. Кемейді ешкім деп па? Адам кемейді-ау. Себебі? Себебі? Бұннан бір күн алдын 4 май күні, 5 май болса 4 май күні Мақсет Өзмірат ұстазымыз концерт берді да. Айқұлаш екі бірге. Айқұлаш һәм Мақсет Өзмірат бірге концерті да. Сонымен потеря болды-ау деген ойлар кетіп жатыр. Төрті күні одан ам себебі бар ау. Бірі, негізі концерт бірі еді. Ауа. Негізі бірі еді. Сөйтіп бірі деп афиша кетті әмі жерге. Сөйтіп әмі бірі деп біледі. Омен бірі отказ болды. Неш? Білмедім со көзде сондай болды. О концертке көп жоқардан қарсылық білдірді маған. Жас деп па, неде? Жас деп, бір қосығым критика ұшырап еді, ойларым деген. Содан кейін. Қандай критика? Не деп ті критикалады қосыңызды? Не қосық, мәнісіне, клипі жаман деп. Сөйтіп, сонымен құлас көп нелер болды бұл концертке. Және қарсылықлар. Бірін де болатын болды, бірін өзгертіп жіберді. Сөйтіп, еліне аламыз сөйтіп. Бірінде әсте барып деп қарасам, адамлар жиналған, неткен. Соменен бірі болмай қалды, 5-ні көшірілді. Одан 4-іне ма, со бір күн алдын ұстазымыз концерт қойды. Енді ұлу ма, енді не қо? Жаңадай. Өзі бірінші концерт. Өзі бірінші концерт. Кімсен ұстазымыз Мақсет Өзмірат концерт беріп жатыр 4-інде. Ай, болды мен, тамам болды. Хам бірінде нелер келді, енді болмайтын шығар деп ойладым да, концертте адам болмайтын шығар деп. 7-те болатын концертке 6:30-да келдім, қарасам адам жоқ концерт күні. Сонымен астен затларымды жеңіп жатыр. Сөйтіп такси, со таксиді мен қайтадан кеттім. Балалар, жоралар сөйді жүрді бірақ. Сөйтіп үйге бардым, үйге барып. Палау бар ма екен? Сөйтіп палауды жеп отырдым. Сөйтіп. Эх деп па? Ауа. Дәтке толып па? Ауа. Сөйтіп 7 болды. Құлас. 7:30 ба болды. Сөйтіп. Уже звоноктар кеп басылады. Ал алам адам деген мүмкін емес. Сыймай жатыр деп не? Сөйтіп. Содан кейін уф дедім ғой, сонда да білмеймін қайтып барғанымды, қайтып неткенімді. Қазір енді жаңа нелер өздерінің машина бар, өздері алып келіп, ол кезде дәуір ондай емес та, сол такси шақырдым қайттан. Сөйтіп такси. Таксиде. Палау жеп отқан жеріңде қайтып келіп концертіңе. Палауға тойып, амфитеатрға бардым. Сөйтіп барсам, және ол жерде қарсылықлар болды. Ау.
Адам жиналып тұрған жерде. Ауа, сондай-сондай бір зат кеміз деді, үйінеді, мен настроением төкті. Сондай басым көп болды да. Со концерттің уақыты. Ауа, содан кейін, ярым сағат па, содан кейін басадық қо. Сонда бір 8-ден өте басталған кезде. Сосын. Яқ, енді может, несін алжасып жатқан шығармын мен. Уақытын алжасып жатқан болдым. Мен 7 жыл, енді неше жыл өтіп кетті ғой. Ал сол уақытлары концертлер пұлды ма еді біздерде? Ауа, но қымбат еді мына концерт. Неше сом бір билет концертке? Мен анығын білмедім бірақ. Енді шамаменен есіңізде. Шамамен 10 мың шығар-ау. Сол уақыттың пұлы ма? 2011 жылы. 10 мың я 20 мың? Ауа. Қазірдің концерттерінің өзі 30 мың қарап тұрса не? 10 мың, сондағы 10 мың көмегерлері. Сонда сол уақытта ең қымбат концерт болғанда? Қымбат деп сол... Амфитеатрға кіру қымбат па еді сонда? Ә? Амфитеатрға кіру қымбат па еді сонда біздерде? Енді білмедім, сон нормальный еді ғой. Бірақ соң өзі... Арзан болмады бірақ концерт. Арзан болмады. Соң өзінде адам толды, ә? Адам толды, екі... Мақтан... Жа, айта берсем мақтан... Сіз мақтаның. Енді көріп тұрсыз қой, міне адам толды, сыртына шықты. Және амфитеатр... Екі амфитеатр келетінде адам болды. Екі амфитеатр келетінде? Ол бұзып, расходларда бар деп жазып қойғаны бар да. Құлыпқа дейін не төледім да, сол кезде. Құлыпты бұзған ба? Дарызан бұзып кетіп, кіріпті адамлар. Бір жанып тұрған уақытларыңыз да, қарап тұрса ғай? Енді жас уақытым, қосықларыма, әр жақлама келіскен стилім несі басқаша болып шығылды. Деп ойлайма, енді әр жақтан құдайдала берілген шығар, берілген да. Ал енді неге бұның бәрілігін жойтып алдыңыз? Жойтпадым, неге жойттым? Бар ғой, YouTube-та тұрды. Елі бар. Қазір сол мәселені қозғадықтан, 2011-ге қайттық, сіздің сол жанып тұрған уақытларыңызға қайттық. Және бұл концертте, ой, бұл көп адам кіре алмай қалды, негіз әжағдай. Көп айта берсең не ол. Құласы, анамам кіре алмайған несі болды, ағайын туысқаларыма. Сондай кіре алмайған несі болды. Орын болмады. Дарыза сын бастан алдым да, енді бас. Алдым. Мамасыман деген ол, мамам. Аз үшінші мәрте адам кеп тұру, мамасыман деп не? Сонда инелер болды. Себебі мен бұл 2011-де болған болса, 2010-дан бастап, правительственный концерт дейді ғой? Ауа, мемлекеттік концертке. Мемлекеттік концертке қосымды беретінем, амайтын еді ешқашан. Мына концерттен кейін алып басылады. Келе бер. Алып басылады, одан кейін неше жыл, қазірге дейін шығып жүрдім ғой енді. Сол концертлерге. Мұстақылық байрамына, Наурыз байрамына, әмесіне шығып қатынасып жүрдік. Ал бүгінгі күнде не болды сізге? Неге дүретушілік бір пассив қағандай, бір жан жоқтай, шоқлық жоқтай сізде? Не себеп болатырды? Бір танепіс болатыр, дүретушілік танепіс, е, сізде? Не себепті? Себеп деп... Сол бұрынғындай бір не жоқ. Еш па? Жігер, ғайрат, е? Еш, ғайрат жоқ. Мына кезде барып... Мына кезде естатымыз жоқ еді. Аз әмізат бар, әмізат... қолымыз жеткен сайын ерінеміз бар. Еріншек болып баратпыз да. Енді сонда да әрекет етіп атпыз енді. Шығаруға, иә? Шығаруға. Негізінде маған қазір қызық болып тұрған нәрсе, бұл қосықшы болу, көркем өнерде жүру, бұл балалық арзуыңыз ба еді? Балалықтан. Сізге бол дегеннен кейін болдыңыз ба? Иә. Мен сол барқылы сол интервьюларымда айтамын. Өз мәдениет тарауынан да өзімнің шаңырағым. Төреш Алланызаров. Драматург. Драматург, режиссер. Қарақалпақтағы ең бірінші профессионал режиссер. Ең бірінші. Әке тие берсін, әкемам ұсы тарауда, мәдениет тарауында. Мұғалім болып істеген. Анамам ұсы тарауда. Ажағамам ұсы тарауда. Қарындасам ұсы тарауда. Бәрі ұсы тараудан. Шаңарақлық деген. Ажағам бар папамның ажағасы. Дәулетмұрат Алланызаров. Оны дутарды нотаға түсіріп, кітаплары бар. Профессор. Профессор болып істейді, пединститутта.
дүрітушілік тәнепсінің басты себебі бұл еріншекілігіңіз ба? Еріншекілік бар. Өзі бір, білмеймін, сол бір, бір зат істесең бәрі зат оңынан кеп кете береді ғой. Бір зат нетсе бір кемей қалады. Хәм, не дейді, сонда кризис болады ғой, жәді бір істегін кемей, нетпей. Сонда... Айықтатпай тұр бақылаушы. Нешінші жыл басланды бұл нәрсесінде? Бір басылайман, қайттан нетіп қаламан, бір басылайман, қайттан нетіп қаламан. Не сәтті енді артқа итереді? 2016 жылар шығардым қосық. 2013-14 бір-бір клиптен, екі клиптен шығарып жүрдім да. 20-да да шығардым, ашық бұл жасаң дегенді. 18-де Нөкістен Шымбайға 60 километр деген шығардым. Бірақ бұның бәрі енді қазір айтып атқанда, сәл андай формальный дегенде болып отыр ма, мысалы. Атына. Мен барман дегенде болып істеп атқандай болып тұрыпты да, айтып атқан шығарып. Бірақ ұсындай жаңдай жанып, концертқа жаңдай қылып, концерт істеймен деп, болмаса альбом жазаман деп, жаңа айтып отырыңыз, альбом таяр емес еді, бірақ соның өзінде 5-ке шейін 4 қосықты таярлап, ашырсында істедік деп, сондай бір еш жаңдай жүрек жамып тұру деген тек сол концертте болды ма, ол қаланларында да болды ма негізінде? Өзі бір концерт бердіңіз? Өзі бір концерт бердім. Өзі бір концерт. Осы концерттен кейін болды успех. Амизат зор, содан кейін астенде елдіңіз ба? Ондай зат болмады ғой енді. Білмедім мен, сол айтып оқуға кірдім, сонымен оқуда жүрдік. Қақты оқыдыңыз? Пединститутта ғой. Пединститутта специалист бұл? Айжияз атындағы педагогикалық институт. Қана келіңіз? Осман мемлекетлік. Музыка? Музыка. Музыка қана келіп. Иә, сол осындай жоғары оқу орнында сәл қандай дүрітушілікке шектеу қойылды ма? Иә, ондай институт қойылмады. Енді өзіміздің неміз ғой. Жағдай. Еріншекілігіміз шығар. Иә, тәшвиш пайда болды ма? Иә, тәшвишім жоқ. Еріншекке сенбей отырмыз да. Онда демек айта бер. Айта беріңіз. Болды ма? Демек дүрітушілік тәнепіс болды. Бұл бар ғой, қамы біледі. Алан-Алназаров дүрітушілігі сәл пасейді. Қосықлар үстінде атына сілеп атырды. Бір хақиқатында да мен нәме тиін, мынандай қосық сілейін деген бір жанып тұрған жүрек жоқ қазір сізде. Бұл бар ғой. Мейлі. Ал енді сіз бәрібір дүрітушісіз. Хақиқи ықыласпенділеріңіз бар. Бұл дәлел. Амфитеатрды жинағансыз уақытында, үлкен концерттер болған. Енді бүгін подкастымызда сізбен дүрітушілік кризис хақында сөйлескіміз келеді. Дүрітуші инсан сипатында білгіміз келеді. Біздер әрдайым подкастымызда, сөйбетлерімізде дүрітушілердің үлкен жетістіктері хақында сөйлесеміз. Олардың концерттері, мемлекеттік атақтар алып отырғандығы, я болмаса хит қосықтар шығарып, дүние жүзіне танылып отырған хақында сөйлесеміз. Келін бүгін жолы қайтып басланды. Сенің деп айтады ғой, екі тарапы бар. Екінші тарапы дүрітуші кризисқа ұшырады. Не берді сізге дүрітушілік тәнепіс? Ең әуелі. Қандай сабақ? Не берді болғанда? Сол тәнепіс дауымында нелерді түсіндіңіз? Сабақ ретінде алатын болсақ та? Білмедім енді. Жаман тәрепі ма? Мейлі жақсы тәрепі. Бәлкім бұл дүрітушілік тәнепіс сізді жақсы жаққа өзгерткен шығар. Біз білмейміз. Мүмкін өзіңізге басқа зат тауған шығарсыз. Әлбетте. Ақпетілеу жаңдай бір бауыр басатыңыз ап. Дүрітушіліктен басқа деген бізді. Ойланып бар. Білмедім енді. Менде құлласы, мен уақыт жойтқанымнан өкінбеймін. Бәрі болатын зат. Бәрі өзінің уақыт саты бар. Білмедім енді оған. Шаңырақ ағзаларыңыз, жақындарыңыз бұған қалай қарады? Алан, не үшін қосық істемей отырсаң? Я болмаса, не жетпей отыр деген дейбір пікірлер болды ма? Я қолдап-қуаттау? Я болмаса, ақиқатында да істемесең істемей ақ қой, мейлі өзің біл дегендей сізді жайына қалдырды ма? Иә, ондай есеп жоқ бізде. Қапада емеспін, жа дүрітушілік тоқтап тұрғанынан. Бәрі зор менде. Бәрі зор. Жағдай неге түсіп қалып жатқаным жоқ па? Депрессия. Ондайға да түсіп жатқан жоқ па? Бәрі зор, өз уақыт-уақытымен болар. Қайтадан мысалы қосық жазып қойыппын, бір альбом қосықтай бар, қосығым бар. Қайтадан шығарамын, Құдай қаласа. Алла қуат берсе. Енді
дөрекетушілікте кризисті алатын болсақ, қарқандай факторлары болады да, негізінде. Мысалы, өзінің бір жеке тәшвишілері болады адамның. Мысалы, түскілікке түсетін, жаңағы депрессияға келетін өзінің факторлары болады ғой, бірнеше. Мысалы, жақынлармен ұрысып қалу ма, достармен келіспей қалу ма, олмаса материал тәрептен бола ма, олмаса бір қандай кеулсіз бір жағдайлар болуы мүмкін да. Енді бұл біздер білетін да, бұл тек сізге қаратылып айтылып отырған факторлар емес. Ұлым айтқанымызда да, дөрекетуші инсанларда сол хақында сөйлесетін болсақ та, мысалы, дөрекетуші инсан егер анық дөрекетушілікпен шұғылданатын болса, сондай бір хит жарататын болса, олмаса дөрекетушілікке бір еркінлік беріп, арқайын ілхам келетіндей, еш келетіндей қылып жұмыс істегісі келсе, басында тәшвиш болмау керек та. Шаңдай, ешбір ойлайтын басқа есепті болмау керек та. Сол дөрекетушілік па, сол бір зор, сұлу зат, жағымлы, мазалы зат істейтін істеу қалесе, әлбетте тәшвиш болмайды. Басында тек сол затқа күнін бағышлайды, олма уақытын бағышлайды. Сонымен бір қандай да бір шедевр, зор затлар шығады та. Енді бұл қандай ұлымалық мысалда ағанда да, сіз қандай ойдасыз бұл затқа? Сізге нелер жетіспеді? Жетіспей атыр бәлкім. Да, өзіңіздің мысалыңызды айтсаңыз да болады, ұлымалық мысалдарды да айтсаңыз болады да бұл затты. Жетіспей атқан есат жоқ қой. Мен бәрі сол айланып келгенде еріншекілігіміз өзімізден ғой бәрі. Және мен қалаймын, композиторлар көбейсе деп та, зор. Композитор, сондай бір ешландыратын композиторлар аз болып тұрып қазіргі уақытта. Ауа, аз композитор. Бір жаңдай қосығын естіп, үстіне жаңдай сөз келіп, жаңдай ешланып айтып кететіндей. Ауа. Композиторлардан кім білесіз сіз? Композиторлардан Қуат Әметов бар. Жора Майзбек айтшамп бар. Намаларыңыз демек жазып береді? Ау, намаларыңыз жазып береді. Сөздерің кім жазып береді сізге? Сөздерің Марат аға бар, Сағымжамал Сарсенбаева. Сырғабаева. Ас, ой. Сағымжамал Сырғабаева бар. Көп? Өзіңіз жазып көргенсіз ба? Сөздерің? Яқ. Өзіңізде ондай қабілет жоқ, иә? Иә. Намада дөретпейсіз, сөзін де жазбайсыз. Мен намаз үйреткен мен бұрын. А, бар, ондай қабілет. Бірақ қазір жоқ. Жойылып кетті. Сіз хақиқаттан да кризисқа түсіп, депрессияға түсіп қалған адам деп отырсыз қазір, алла. Хамзат жақсы, жақсы. Жақсы тек қана менің бір ерекшелігім болып тұр. Хамзат жақсы дегендей болып тұр. Рас, Хамзат жеткілікті. Еріншеклік негізі сонда басынан табиатыңызда бар зат па? Әрбір инсанда болады деп ойлаймын. Менде де еріншеклік бар да. Бар ғой десең. Бар ғой. Енді басынан бастап жаңағыдай кішкентай уақыттан бері жаңағыдай бір зат істесең, ол жақ бітіп тұр деп. Сондай зат. Ондай бар. Басынан бастап. Сонда сол уақытта жаңағы 2006-10 жылдар қалай сол еріншеклікті жеңіп өттіңіз? Қайдан? Бұл кезде бір жасылық жігер. Жасылық, енді қатты қызыққанбыз ғой. От жанып тұрады. Я болмаса, менде бір ой пайда болып қалды қазір. Дөрекетушіліктен тысқары мемлекеттік ұйымда ма, я болмаса жеке бір бизнесіңіз бар ма? Жоқ, бизнесім жоқ. Мемлекеттік ұйымда істейсіз ба? Істеймін, ауа. Қай жерде істейсіз? Сыр болмаса. Сыр бола қойсын. Сырғып тасылап кетті. Мейлі, бәлкім сол жұмысыңыздан, айта жағым, сол жұмысыңыздан арта алмай атырғаныңыз да бар ма дөрекетушілікке деп ойлап отырмын да. Ол бірақ анық істейтін адамға себепші болмайды ғой ол зат. Бірақ бәрібір тәсір көрсетеді. Тәсір көрсетеді ғой, бірақ түнімен істемесең түнменнен барып істей бересің, студияға барып. Түнде істейді ғой. Сол дөрекетуші салардың көбісі түнде ешінде ашылып жаңағы ілхамы келіп. Әлбетте, намаларды, қосықларды дөреді. Ал дөрекетуші инсан өзінің сол іскерлігінде нелерге таяр болу керек екен? Не затқа сіз таяр болмадыңыз, ханым, сол нәрсе болып кетті сіздің өміріңізде? Таяр болу керек екен дейсіз ба? Неге таяр болу керек? Көп ұйықламау керек, неге түсілу керек, ерінбеу керек, азанда тұру керек дегендей. Азанда тұрсаң негізі көп зат. Оңынан келеді ғой.
Оны сәтті ойламадым ам даш. Ойды, ондай қылайын десең, әм мені кәм вақтынша, әм мені кәм. Тек о, жа, бір қосық үшін кемес қо, әм мен қосық үшін сондай болады. Түбінде сондай болады, бәрі. Бәрі тұра бермейсің қо, жа, мен легенда ма, номер один болып тұра бермейсің қо. Ну, концертті көрдік қой жаңа. Растан бір андай хаспентлік бір мәдениет бар еді да. Хәмме жұғырып, автограф сұрайтын еді, гүл беретін еді, жаңа күшік беретін еді, ойыншық беретін еді да. Атта толып тұратын еді суретке түсуге. Растан толып тұратын еді, хәммесі жаңағыдай бірге айтып. Бізді ап шығып кететін еді деп. Ап шығып кететін еді. Бір киім жыртылған уақия болды ма? Яқ. Яқ, растан сұндай дәрежеде рауызланған еді да, сұндай дәрежеде бір адамлар жан күйер еді ма. Хазыр болса, енді расын айтса, хазыр концерт қандай болады, хамме отырады. Болды сөйіп, ахар қосық кетіп атырып та, анау қосықшылар қосық айтып тұрпты о, финалдың қосығын айтып атырып та, ең кейінгі сұлу, зор қосық, хамме жаңды бірге тыңлап отыратынды адамлар болса, астен тұрып кетіп баратырған көреміз да. Енді бұл алдың ғандай зат жоғы еді ғой. Растан қаз концертті көрсек, енді адамлар жаңа күйіп, жанып, қалеп, сүйіп тыңлап атыпты да. Қазір болса... Өзі сөгізде қосшыларды көрсе де, оу деп нететін еді. Ауа, растан қосшыларды көрсе, барып шығырып, барып сөретке түсіп, бұмыр рахметсіз, сорсыз, шаңдайып, шәріп қосылмаймыз деп. Қазір болса жаңды... Растан бір қандай да бір силасық деген зат жоқ та. Мысалы біздер жұлдызларымызды жаңағыдай ап дөретуші инсанларымызды, қосшыларымызды жаңағыдай бір қайтып бір жоғарыға шығаруды ма, олар айрықша инсан екенін ба, көрсетуді қойдық ба, сондай мәдениет жоқ болып кетті ма. Не болып отырған? Енді айып кімнен деген зат бар бұл жерде? Айып білмейміз кімнен. Кімнен? Дүрдушілердің өздерінен бәлкім айып. Бәлкім халықтан айып. Неге дүрдушілердің? Неге олардан емес? Яға, олардан емес. Мейлі сіз өз дүрдуші сұпатында сол тарипті бір ақылап көрін қане? Неге дүрдушілерден болады? Дүрдуші қосығын шығарып жатыр, хит қылып жатыр. Заман басқа да өзі қазір. Адамлар тойынып кетті ме сонда? Адамлар көзқарасы басқаша ма сондай ша? Бірақ біздің уақытта жағдай еді, жаман не еді, қосықшы дегенге. Қарасылар басқаша еді. Ауа, жағдай, ой, сүретке түсуге кеп тұрады, көп. Енді уақытлары, мысал үшін, дөретушілерді шенде шен көреді ғын еді. Аз көреді ғын еді, өмірінде дөретушіні аз көреді еді қосықшына. Салмақ көреді. Мысал үшін, тойларға бір, қар дайыман бір тойларда көре бермейсен уақытларда қосықшыларды. Әзір хақиқатында да хәмме той қосықшыларсыз өтпейді. Бүгінгі күнде Қарақалпақ эстрадасында қайсы қосықшыларға хәуес етесіз? Бәрі зор ғой Қарақалпақ қазір. Ешқайсы жаман емес. Хәмме дөретушілер сонда қосықшыларды. Айрықша бір, молодец, молодец емес дейтін ешкім жоқ. Бәрі зор, зор істеп жатыр. Бірақ шаңдай растан епле алмай отырған бір қосығын көріп ашуланатын дүретушілер бар ма? Оны білмедім. Жаңа епле батқанларын айту естеміз қой. Көреміз, нетеміз. Епілемей атқанларын білмедім бірақ. Көресіз социал тармақтардан өзіңізден жаз, өзіңізбен қатарлар қазір күнде концертлерін беріп жатыр, хит қосықтар шығарып жатырды, қандай да бір мәнісінде жақсы дәрежеге жетіп жатырды олар, өсіп жатырды. Ішіңізден қинамай ма? Алан деген мен отырпан, деген мен де істей алмай отырмын сол нәрсе. Жоқ па ол нәрсе? Иә, иә. Демек бұл... Мені ол мен істеп жатыр, өзі жетісіп жатыр соған. Ал сіз мен де істей аламын ғой, мен де істейін деген бір түрткі, бір әрекет деген мәселеде айтып отырмын. Е, біз зерам істейміз ғой қайтып. Оған ондай не нетпейді, қайта молодец істеймен жақсы шығып жатыр. Демек барлығы әрмесе өзінің сайлауы, өзінің қалемі. Уақыт-уақытыменен істеп тұрады ауа. Істеу керек менен. Мен де растан сұрау не затта болып тұрды да. О, қалай сондай бір жеңіл қабылдайсыз да сол затты? Бәрі зор деп. Любой сондай бір ситуацияны алатын болсақ та. Мысалы, бұлай келіспеді, бұлай келіспеді деп жатырсыз, кризисте болайсыз. Енді низаттан да ол, низат күш береді, болмаса ол
қаяқтан пайда болды ондай қабылдау? Я басынан бастап сондай қабілетіңіз бар еді ма, тәрбиеңіз бар еді ма, табиғатыңыз да бар ма сондай зат? Болып отырған жағдайды жеңіл қабыл ету өзіңіз үшін. Несі, несі бұл ауыр зат деймін да, неге түсім керек? Енді басқа адамдар бірақ растан бар ғой сондай адамдар. Мысалы, ондай бір кризис болып қалса болды, тамам. Мен бес бармақ бірдей емес қой, мен солардың жақсы бармағы шығар ма? Сол жақсы бармақ. Не себептен жақсы бармақ? Табиғатым сондай шығар. Табиғат сондай. Көріп тұрды ғой, табиғат сондай екен. Сондай шығар табиғатым. Ғажайып. Кішкентай уақытта. Ұйқыдан тұра сала мен шүкіршілік етемін. Я алла, шүкір, тұрдым ба деп. Рахмет деймін, көп нетемін, және дуада боламын. Шығып бара тұрып, барқұлла анама барып, дуасын алып кетемін. Ал мама кетіп баратпан деп. Қасын сонда дәстүр бар ма үйде сонда? Ауа мен сондай ма? Бір қосықшылар бар, дөретушілік тәнепіс алады. Алады бәлкім сол дөретушілік тәнепіске қандай да бір мәнісі түсіп қалатын қосықшыларымыз бар. Ам олар бүгінгі күнде қосықшылары хит қосықшыларменен дуэт айтып, және старттан басылап алады. Ондай бір қарекетлер болған бір екі қосықшыларымызда. Сіз кімменен бүгін дуэт айтып, бір ой болмады ма сізде? Мына менен қазір хит болып тұр мынау деп, дуэт айтайыншы сізбен деп. Ұлыма ондай ой болды. Дуэт ұлыма біреуіме айтып көрдіңіз бе? Дуэт? Дуэт па? Дуэт соққа дейін, яқ. Дуэт па? Ана квартетті айттық? Миранда. Квартетті айттыңыз. Месте деген қосып дуэт? Месте бар айтпақшы. Месте? Месте. Кіммен айтылған қосып? Ербол деген үнімізбен. Қазір сонда ой жоқ па сізде? Біреуменен бір бас. Дуэт ой, мен бар, ойым бар. Кімменен? Қызбен. Қыз. Кім бар бізде қызық қосықшыларда? Марьяна Шагиева бар. Яқ, Марьяна мен емес. Кім бар қызық қосықшыларда? Гүлназ Өтепова бар. Марьяна себеп айтты, Мейрам менен. Гүлназ мен емес. Басқа жас қосықшылар мен. Жас? Гүлнара Мұратбаева? Яқ. Айтпайсыз ба, сонда кім екені? Бүгін белсенді ма ол қыз қосықша? Ауа, белсенді. Белсенді қыз қосықшылар негізі аз. Дым аз? Дауысы зор қосықшы, дауысы зор. Кішкене ма? Кішкене қызлардан ба? Енді кішкене деп қалайдамыз. Мысал үшін жақында шығатқан Зарима бар. Жас қызлардан ба? Зарима бар жақында шығатқан. Таудым, бе демек? Сырды. Таудым демек. Зарима екен. Таудым, яқ деген жоқ өйткені. Таудым. Қандай жанрда қосықты айтасыз ол қызбен? Сол эстрада. Эстрада. Я, ол қызбен айта жағымызбен ғой. Мейлі, сіз ойлап қойған қызбенен қайсы жанрда айта жағысыз? Тайын қосық жоқ. Басқа. Тайын қосық жоқ демек? Тайын қосық деп бұрын бір қосық бар еді, соны шығарсам мекен ойдаман да ол. Енді одан басқа таза айтылу шығар ма? Сол? Сондай не бар? Сондай ойыңыз бар. Ойым бар. Ең басты сұрау, той қашан? Той, қыз тоймадым еле. Неге? Идеалыңызда қыз қандай? 34 жасқа толған адамда, бірақ сыртқы көрінісі 24-25 жасар адам ұқсайды. Ол қалай қыз тауып алмады деген сұрау да? Енді талғамы бәлкім нәзік басқа жағы өзгеше шығар. Қыз тауды ма, келіспеді, мынандай болды, мынандай болса, мынандай бір келістірмей жатыр да. Сол инсан табылмай жатыр ма? Болмаса бір махаббат болды ма? Өзі айтады ғой, бір ер адамда өзі өмірінде бір махаббат болады, соны еш ұмыта алмайды ол. Одан кейін бір басқа адам тауы, болмаса басқа адамды ойлау қиын болады. Сондай оқиға болды ма? Яғ, енді жүрдік қой, жүрмедік. Сол келіспей жатыр да. Не себептен? Қайды мен ол? Мінезі бір өзіңізге жағымды. Мінезі қызғаншақ. Қызғаншақ. Қызғана береді. Қызғаншақ қызлар жақпай ма? Инстаграмда нетпейсең, клипке құшақласып сөзден ба? Ес қолай ма? Негізі болған да, я? Негізі мұхабат болған. Айтайын. Сөйтіп басылады да, ойын мен білесең жағдай. Дүрі түшін саман. Дүрі түшін саман, клипке түсе мен.
қолым ұстаймын шетте тұра алмаймын ғой сөйтіп яқ өйтпесең сондай затлар басталды да шекілеулер иә шекілеулер қаяқта жүрсең не түнімен запись істей ма күндіз баруға болмай ма студияға сонымен құлас келіспеді да сонымен сіз өзіңіз болды қойды иә ондай шекілеулер сізге тура келмейді енді келмейді ғой енді бір өзара келісуге әрекет етпедіңіз ба келісуге әрекет етеміз жағдай бола береді бәрібір әрекет етеміз жағдай бола береді да рахмет сәубет үшін бәлкім енді Алланазаровтың хақиқи ықыласпентілері өздерінің қалеген жағы білгісі келген сұрауларына жауап алған шығар деп үміт етеміз ойлаймыз жаңалықтар күтеміз сізден күтіп аламыз таза альбом күтеміз әлбетте таза концерт күтеміз растан сол алдыңғы мынандай қандай ықыласпентілік мәдениетті қайтадан шарату ма жағу ма сондай затты күтіп қаламыз қайтадан рахмет осы жыл мен да ықыласпентілеріме жаңағы дүрілдіжегімнен інім етемін құда қаласа бұйырса орта подкаст шақырғаныңыздан жүде қуаншылымын рахмет біздер де қуаншылымыз мазмұнсыз не болды ма мазмұны сәубет зор иә зор сәубет болды негізінде мүмкін бұл сіздің табиғатыңыз да енді әр адам табиғаты қарқандай болады ғой қартүрлі болады әмме өзінің мүмкіншілігіне келіп шығып жауап қайтарады бірақ маған сәубет ұнады ұнады иә рахмет зор әзіз достар сізге ілтимас болады подписка басып қойыңыз лайк басыңыз комментарий жазыңыз сіздің комментарийларыңыз біздерге жүде рахметлі Аллан Алназаров бүгін сізге қайсы тәрептен ашылды қандай инсан екен растан тұйық болып көрінді ма болмаса біздер білмей тұрған шығармыз басқа тәреп ашылды ма бүгін өзгеше қылып ашылды ма соны комментарияда жазсаңыз болады біздер күтіп қаламыз рахмет шақырғаныңызға рахмет суретке түсеміз иә біздер